қош келдіңіз дейікші алматыға келіп жатсыз өзіңіздің әлеміңіз бөлек адамсыз ғой енді дегенмен ақындардың әлемі қандай болады ақындардың әлемі ұлтына қарамайды нәсіліне қарамайды барлық елдің ақындарының әлемі бірдей болады екен себебі олардың кеудесіне келіп қонған поэзия өнері оларды туыс қылып жібереді екен бәрін бұл ақын бөлек ұлт ұлт болғанда біз ақсың ба қарасың ба сарысың ба оған қарамаймыз бәріміздің жан әлеміміз бірдей екен хамбиба апай мен сізге мынандай бір сұрақ қойсам қалай болады екен деп ойланып тұрмын дегенмен қоюға тура келіп тұр алдаспаңыз ақиқат иә алайда өмір тек шындықтан тұрмайды ғой өмір әртүрлі бұған не дейсіз сол шындықтан тұрбайтынын біле тұра сол шындыққа жетеміз деп күресумен өмір өтеді ғой мхм әсіресе ақындар ақындар ғана емес көп адамның түбіне шындық жетіп жатады иә ауыр дейсіз деген. ауыр иә yeah, не жолыңызды кеседі не қолыңызды кеседі иә yeah. ол екі бастан солай мхм бүгін ертең не болмаса көп айтып жүрген отыз жылдың төңірегінде ғана емес ол о бастан солай ал енді жаттан көп ә, сатқындық көрдіңіз бе әлде жақыннан ба енді жақыннан деп айтсам сатқындық болады ғой тек жаттан көрдім Ұғым. дейтін болсам ол да ә, ә, әділдікке жатпас Ұғым жалпы болады ғой адам болғаннан кейін пенде болғаннан кейін өмірдің өзі содан тұрмай ма жалпы ақын адам өзі зейнетке шыққанмен қаламы оның зейнетке шықпайды дейді қазіргі таңда сіз не жазып жатсыз? мен енді қарап отырған жоқ қол қусырып елу сегізде зейнетке шығады ғой әйел біздің кезімізде мен алпыс сегізге шейін жұмыс жасадым бұл зейнетке шыққан адамның барлығы да зейнетке жасы келгенменен жан дүниесі зейнетке шықпай жатқан адамдар көп болады жүрек қартаймайды депсіз жүрек қартаймайды сосын ә, сенің еңбекке деген сүйіспеншілігің махаббатың қартаймайды екен олай болса біз сәнденіп әдеміленіп айнаға қарап болдық па болдық әрмен қарай әңгімемізді студияда жалғастырсақ жүріңіз кеш жарық құрметті көрермен эфирде менің өмірім бағдарламасы сіздермен бірге айгүл ысқақ ал бүгінгі біздің бағдарламамыздың құрметті қонағы ақын ханбибі есенқараева қош келдіңіз біз әр қонақты құшақ жайып қарсы алатын қазақпыз келген қонақпен құт келет деп сенеміз қадамыңыз құтты болсын елбасымыздың бір сөзі бар адам өмірге бір келгеннен кейін оны шымкентте өсіру керек деген екен осы сөзбен сіз жүз пайыз келісетін сияқтысыз ғой сондықтан да шымкент қаласында тұрып жатқан сияқтысыз ба жастықтың өзі романтика ғой сол шымкенттің пед бітірдім алматыға келдім келді алматыға келдім оның алдында бауыржан момышұлы атамыз шымкентке келіп бір топ адам барып сәлем беріп өзім сияқты уақ қыз жігіттер сонымен танысқанбыз бір шумақ бөлігінің ішінен бір жол ма бір сөз бе таптау деймін маған көңіл бөліп балам сен алматыға келсең үйге кел деп телефон адресін беріп кеткен сосын оқу бітіргеннен кейін келдім осында маған келдебеді деп ғой деп звондадым ол кісінің өзі алып әле деп ата қалайсыз амансыз ба мен ханбибімін шымкенттен келіп едім дедім қайдасың деді алматыдамын дедім алматыда болсаң сәлемді осылай бере екен адам біздің үйдің есігін сыртынан біреулер шегілеп кетіп па деп айғайлады да қоя салды сосын жа адресін тауып үйіне бардым үйіндекен, екен жатыр екен тұмау грипп деген бір нәрсе атып балам мен осылай отырып сөйлесе берейін сенімен қалың қалай әке шешең аман ба иә жақсы деп сыдыртып жауап бердім қандай өлең жазып жүрсің деп сұрады сонда енді жаспын жиырма үштемін ғой сол бауыржан момышұлы қандай өлең жазып жүрсің деп сұрайды деген ойымда болмап. енді қыздардың бәрі ол 18 сегіз бен жиырма бестің арасында ақын ғой жақсы жазып жүрмін дедім иә шаруаңды айт деді ақын болайын деп келдім ата дедім а деді ақын болайын деп келдім деп едім тұрып ма. не деп отырсың мен саған баға беріп едім ғой ты гениальная но не дура деп айттым ғой шымкентке барғанда сөйтсем менің ойым алдапты ғой бір екі өлең жарық көрер көрмес алматыға жетіп келеді деп ойламаппын ғой немене алматыда зауыт бар ма екен ақындарды шығаратын Қайта ауылға деп ұрысты ал мен айтам, қайтпаймын деймін енді мендікі де жастық балалық қаныша деп айқайлады әйелі келіп мына бала жұмыс тауып бер деп отыр ғой дейді сосын айтты бұл бала пропискада бар ма екен деп сұрады сөйтіп маған қарады мен жоқпын дедім қамаша апайға қарап онда қой пропискеге деді ленинкій жастың редакторы берді құлып беді соның телефонын алып бер деді сөйтіп ол кісінің командировка кетіпті деп телефоннан солай деді сосын солай да мен ойланып отырмын мен күйеуге шыққанмын күйеуім консерваторияның соңғы курсында оқиды соны айтуға қорқып отырмын ғой енді тұрмысты едім деп иә ұрса деп алты айдан кейін шымкент мәдениет институты ашылып соған жолдама берген сосын айттым ата прописканың керек жоқ дедім неге деді бес алты айдан кейін кедеміз, қайтамыз шымкентке дедім е бәсе солай демейсің ба адамды шошытып жібердің ғой көшеге шықсаң не көп қыздар көп соларға қосылып алып тірәләлә, тірәләлә деп жүреді ма деп ойлап қалдым деп жаңағы жатқанда ә, былай денесі ірі ғой бүйтіп бүйтіп қозғалғанда анау да, қыздардың жүрісін салып кровать сықырлап кет, қамаш апай жетіп келді жоқ бұл жұмыстың керегі жоқ екен прописканың де керегі жоқ қайтамын деп отыр ғой ақылды бала балам деді романтикада, өмірде ауылда егер құдайдың берген таланты рас болса сол ауылда жатып ақ мойындатасың жолың болсын деді солымен жаңағы арманым алматыда тұрам деген нүкте қойдық екеулеп ақын мен батыр содан сол ауылға бардық шымкенттен шықпай қалдық қой және оған өкінбеймін сізді жалпы өнер әлеміне өнерге танытқан осы бір тамаша ән елдің бәрі білет, халықтың бәрі біледі нұрикамал атты ән иә шығу тарихын да бәріміз жақсы білеміз дегенмен осы бір сәтке қайтадан бір оралсақ қалай қарайсыз Ө, менің бір таңғалатыным өмірде бәрі өтпелі толқын толқын болып кезек кезегімен өтіп жатады бірақ өнер өлмейді екен ән өлмейді екен әннің авторлары қартаяды екен қажиды екен физиканың заңы өмірден өтеді екен бірақ ән қалады екен халықтың жады ең мықты жад екен және осы қырық жылға жуық уақыт болды өшіп кететін кезең болды алла бұйырса биыл жетпіс жасқа толым. ал ө, бұл нұрекамал жалғыз ән емес тағы да елге кеңінен тараған алтынай деген алтынай арман ай иә ұлықпан жолдасов сонымен танылды ұлықпан менен жұбаныш мен танылды осы екі ән қазақтың екі жігітін алматыға сүйреп алып келді екеуін де танымал қылды қазір олардың тұрмыстары өте жақсы ал енді соның әннің сөзін жазған авторын жазған адамдар сол ауылда жүрміз осы биыл сол қырық жылдық тарихы бар нұри камал әніне пьесалар жазылып жатыр ал бұл сізге қаншалықты әсер етеді өзіңізге бұл сіздің басыңыздан өткен оқиға ғой жаныңызға жүрегіңізге қаншалықты әрине енді қазақта сөз бар жарын берген жанын бергенмен бірдей ал енді бұл жерде мен жанымды да берген жоқ жарымды да бергем жоқ мхм шын мәнінде бірақ мен оның ноталарының сөйлеген білім. не деп сөйлейтінін сол бір ә, маевкиден кейін сол осы ән туды ол ана келесі бөлмеде күйсандықта ойнап жатты бір ойнады екі ойнады үш ойнады аккордтар беріп мен мына жақта балаларыммен тыңдап жатырмын құлақ естеді таң атқанша сол ұйықтамады мен де ұйықтамадым анау ән ауға түскен балық сияқты торға түскен құс сияқты ұша алмай атыр. себебі ән тамаша болғанмен сұлу адамдар болады ғой мылқау сөзі жоқ сондай деп елестеттім сосын анау ойнаған сайын қандай жолдар дұрыс келеді екен қандай тақырып енді махаббат тақырыбы екені ана күй сандықтан төгіліпватыр ғой енді сосын ойлап сөзін жұптап қойдым сөзін сосын барып айттым маған қалам қағаз берші деп соны алып бірінші шумағын жаздым осын салып көрші деп дұрыс па десем дұрыс дейді сосын айттым енді бұл композиторлар дедім өзі қорқақ болады дедім маған ғашық болса сәлима деп жазады сен қорықпа дедім мен бармын ғой дедім атын айтайық дедім Камал, камалым ай күндей ашық жанарың ай қолым жетпей сөзім дөтпей, өтпей жаутаңдадым жанарың ай қарағым ай деп салып еді тура болды. сонымен әннің кіндігі де кесілді тұсауы да кесілді <laughs> болды мәселен біз өзгерткенмен басқа қыздың атын қойғанмен Бал деген сөздің өзі ә, естілуі әдемі ғой лирикалық ө. бұл ән солайша дүниеге келді ө. ал енді жұрттың қоятын сұрауы ол сіздің күйеуіңіз оның ғашық болғанын сіз біліп тұрсыз біле тұра сөзді жазып беріп тұрсыз дегенді ол сен де сұрайын деп отырсың мен оған көп ойландым шынында мен қалай жазған білмей қалдым неге білмей қалдым десем біз көп нәрсеге мән бермейді екенбіз ға... мәселен абай атамыздың өлеңін біз төртінші класста бар еді ғой әлі құлақтан кіріп бойдалар жақсы әнмен тәтті күй көңілге түрлі ой салар әнді сүйсең сол төртінші класстың баласы не түсінеді мен осы жетпіске келіп жетпісте емес, мен ол кезде қырықтамын ғой ол кезде де түсінгем қазір ойласам әнге ой салған екен түрлі ой салған екен және сол мен әнді сүйеді екенмін осындай бір үлкен екі нәрсе қатар келген кезде мен дедектеп сөзін жазып берген екен ғой қазір енді сабырға келгенде ойласам ол әңге деген менің сүйіспеншілігім әнге деген құрметім әнді мойындау күйеуіңіздің кейінгі тағдыры не болды сонымен нұрикамал білімді ілімді көрікті қыз болды Өз өзі мен ән айтып тұр ғой ол ғашық болмаса ондай ән тумаған болар енді ол нашар ән деп айтуға келмейді әлі тірі және шет елдегі қазақтардың Бәрайды. бәріне тарап кеткен ел ақымақ емес қой жаңағыдай уже ду ду гәп басталып кетті әңгіме ойладым қарасам ақылды жақсы сосын тұрмысқа шықпаған ал енді еркек қанша рет үйленсе де мүмкіндік бар ғой егер оны түсінетін адамдар болса маңында сосын осы тұрдығұлыш осы нұрек үйленсе қалай болады екен деп ойладым композитор тұрдығұлыш мен үшеуміз бір жылдың төліміз менің үш балам бар ал ол күйеуге шықпаған әрі баласыз нұреке сен көгетіктіге кездеспей көнетіктіге шықпай жүрген қызсың кездеспеген шығар ау ал енді мынандай ән жазған адам сені сүйеді ғой бұған да жүрек керек қой бұны айтудың өзі сен ә, шықсай күйеуге бір ұл туып берсейші мына үш қызымның арқасынан қараулы болатын дедім Жарқын. енді мен соншалықты нанымды айтқан болуым керек нұрекамал жоқ деп айта алмады тұрекең не дейді деді и оны сөйлесем ғой дедім Өзім бір, қой, деген менің алақанымдағы адам сияқты екен ол алақаннан әлдеқашан шығып кеткен адам екен мен соны білмеппін айтып едім жоқ үйленбеймін деді Ү -ү -ү, неге дедім бір ақылды елден, екінші ақылды елге, қандай есі дұрыс адам үйленеді деді сол кезде кейбір ер азаматтардың ақылды әйелдерді ұнатпайды екен деген ойға келдім көрдіңіз ба міне отыз жыл бірге тұрып еркектің психологиясын білгн білмеген екен білмеген екем. сол сәтте маған ол бір жақсы жағынан жақсы қырынан көрінбеді жолдасым солай айтуға бола ма қандай зиян көрді ақылды елден. елу жасымда бір әйелменен көңіл қосыпты сонда естем, ол кезде мен филармонияның директорымын жаңағы жолдасымды сол филармонияға бас дирижер және ә, көркемдік жетекші қылып қызметке алғам. себебі ол бір қызметінен кетіп қалды мен еркеғали рахмадиев министр еді сол кісінің приказыменен қызметке алдым содан ы ә, командировкаға алматыға не ауруханаға жатып қалам. әртістерді жалпы барлығына топырақ шашым келмейді бірақ көбісі жарамсыз адамдар ғой енді жан дүниесі сол әлгі ұйымдастырады отырыс ол отырыстар әлгі біздің ә, маевка сияқты бір елге халыққа пайдасы тиетін отырыстар емес қой ел, бір әйел келеді әйтеуір сонымен танысып сондай сөздер маған жетеді бір күні шақырып алдым осындай деп естіп жатырмын қалай дедім жел тұрмасы шөптің басы қимылдамайды десем айтады өзі ғой келе беретін ол ғашық шығар сен де ғашық шығарсың айтсай біз тек қана ерлі зайыпты емес біз доспыз біз, біз туыспыз оны қой деп айтады деп тұр маған қой дегенменен көңіл қоя ма? бір құлаған көңіл оның бәрін біліп тұрмын ғой сосын айттым егер ә, бір біріңді ұнатсаңдар мен не дейін бақытты бол екеуміз де өнер адамымыз біреуіміздің бақытты болуымыз керек қой сен ақ бақытты бол дедім. жақсы дедім мынау мәшиненің кілті мынау үйдің кілті сөйтіп алып шығып баратыр Кабинетті бір он шақты қадам жер сол жерге барғанда байқап қалдым көзінің жасын сығып баратыр ол енді адал таза адам ғой жаңағыдай бір қылыққа барған одан өзін ақтай алмай жүр тазалығы ол басқа еркек болса олай көзіне жас алмайды мені қимай бара жатыр және ажырасқанда көп адамдар ұрыс керіс болып жанжал болып қатты дауыс шығады сол қатты ұрыс керістен көрі осындай жай айтылған сөздің мықты болатын сол кезде өзімде байқадым сіздің жүрегіңіз не деген мықты мен де жылаймын ешкімге көрсетпей жылаймын оңай емес қой отыз жыл үш бала бірге қызмет істеп біреуміз ән жазамыз біреуіміз жалпы кейде ойлаймын осы біздің отбасына көз тиді деп қазақтың сондай да нәрселері бар ғой бәрі таңғалатын бір сондай әдемі ұядағы балапан сияқты едік екеуміз қыздарым өсіп қалған екі қызым тұрмыста еді соны үлкен қызым айтады мама сен әлі жассың әдемісің назло сен де күйеуге шық дейді сосын мен айттым балам ит боқ жейді деп мен де боқ жеймін ба дедім сосын екінші қызым айтады заведи любовника дейді ол любовник ұстау үшін талант керек дедім мен өз байымнан айырылып қалып отырмын тыныштықпен өмір сүрейік Үху. менің қалған өмірім сендерге арналады кете берсін еркек ешуақытта әйелдікі емес ол құдайдікі не болмаса басқа қатындікі мен соған өзімді дайындаған. жүректің жасын көрмейсіңдер ғой көздің жасын көреді адамдар оны бір нәрсе деп айтуға менің қақым жоқ себебі ол оның таңдауы оған сондай өмір ұнады ол ы сүйікті адамын тапты ортақ нәрселері болды олардың бұл таза творчестводан да ішіңнен шыққан балаларыңнан да қымбат нәрсе болады екен ғой Ой, Ойында оттан қала берсе боқтан сасық деген сол кеткеннен мұл кетті ма әлде қайта айналып келді ме келмеді біреулер көреді екен ылғи ресторан кафе тапқан таянғаны ол ресторан кафенің соңы неге апаратын біледі әрбір адам соңында өте трагический өлім болды ол біреулер суретін түсіріп маған жіберген екен өте аядым жүрегім ауырды пәтер деді пәтерді бердім машина деді машина сөйтіп бір күн айтады ғой сен машина бердің гараж бермедің деп оның бәрін айтқызып отыр анау әйел гаражды да бердім қызым машинасын қойып жүбереді қызым айттым бер неге бере бересің иә неге сонша кеңдік Неге балалар ақшаға жақын ғой сосын айттым балам бер дедім неге мен айттым оның дедім өткен жоқ, жоқ. тарихы да жоқ болашағы да жоқ де тарихы сендер едіңдер өз қолымен сызып тастады дедім болашағы дедім міне жиырма жыл 15 бес жыл уақыт өтті неге алғаны әйелі тумайды дедім баласы жоқ адамның болашағы бар ма ал сенің болашағың алдыңда мына қара аман болса талай гараж талай мәшине болады сенде оның тағдыры аянышты деді оны табаламаймын жаман қолға түсті ол нұрекамалға үйленгенде үшеуміз де бақытты болар едік бірақ сол қайтыс болғанда тілден шығарыпты ғой мен больницада жатқан. сосын қыздарыма айтамын сендер еш уақытта әкелеріңе олай айтпаңдар сендердің қан тамырларыңда әкеңнің қаны жүріп жатыр одан құтыла алмайсың сондықтан ол әкең ол тастаса мен тастады Сендер тастай алмайды ғой тастады ғой бізді деп бір рет қалың қалай деген жоқ бір рет келген жоқ кішкентай қызым алтыншы класста оқитын еді сол неге бір рет келмеді деп ойлайсыз оны әкеткен әйел өмір бақи үреймен өмір сүрді қай күні кетіп қалады бұл мені күнде көреді теледидардан көреді жиындарда көреді мынау әйелге кетіп қалады ау деген үрейде болды да оны бұрып ұстады ол институтта сабақ береді оркестрге дирижировать етеді қасынан қалмайды екен біреуі сосын бір кездері мәдениет саласының жігіттерін айттым әй Ай, жігіттер сендер білесіңдер ма қандай өнер адамынан айырылып отырсыңдар кетсе менен кетті сендер іздесеңдерші табсаңдаршы іс шараларға қатыстырсаңдаршы ұзақ уақыт болып кетті ғой оның жоқ болып кеткеніне ол қақпанға мықтап түсті сосын жігіттер айтты апай звондасақ анау әйел алады кісіне звондасақ әйел алады тергейді кім жіберіп отыр сендерді бармайды ауырып жатыр шықпайды деп бізге қарап отырсам батылдығыңыз да бар мықтылығыңыз да бар ер мінезділігіңіз де бар соның бәрін намыстын басқан бәрін артқа тастап бармадыңыз ба мен соның сатқындығын кешіре алмадым біреуді кінәлау үшін сен алдымен өзіңе ревизия жаса Қүхін сен өзіңде шығар кінә сен неңмен артықсың нен мен кемсің балаларды балабақшаға орналастырғаннан бастап мектеп оқу орны қызмет бәрі менің мойнымда мен және ә, сондай әйел болдым балаларымды өте жақсы қарадым тәрбиеледім өсірдім солармен бірге оқыдым және жақсы әйел болдым үй ұстауда Аз пісіруде кемім жоқ сосын өзіңізден қандай кемшілік таптыңыз енді біреулер енді сұрайды ғой ага. сен қандай не таптың кінә ага. десе мінезі жаман депті ал енді мінезімнің бары рас шындықты бетке айтамын ал енді мен өтірік алдай алмаймын осы мінезіммен ақ келе жатырмын ғой егер бұл мінез болмағанда балаларымға да, да ә, қанаттыға қақтырмай тұмсықтыға шоқытпай бәріне жағдай жасап қамқор болып күні бүгінге шейін сіздің жолдасыңыз сіздің мінезіңіз жаман деп кетіп қалды деп айтты дедіңіз ғой жаңа мінезі жаман болды ол енді бір нәрсе айту керек қой соған қарағанда сіз қай жағынан болмасын ол мықты болған сияқтысыз мүмкін ақылды елден қорыққан шығар бәлкім қалай ойлайсыз Қаймыққан да шығар мінезі болды ма ол кісінің мінезді болды ма әлде сіздікі басым болды ма осы жерде шындығыңызды айтыңызшы жоқ сол кезде вообще ұрыспаймыз татумыз өте жайсыз адам еді сіздің бойыңыздағы мықты қасиетті қайсарлықты қазіргі қазақ әйелдерінің бойынан таба аламыз ба қазіргі қазақ әйелдерінен үлгі өнеге алмаймын алғымдай жоқ мен бұрынғы қазақ әйелдерінен үлгі алдым деп ойлаймын және қазақтың салт дәстүрін жақсы білдім ы мәселен менің анам ә, мен алпысқа келгенде бір интервью беріп отыр журналистке сөйтсем жоқ олай емес бұлай айтыңыз дейді журналист жоқ олай емес мен дұрыс айтып отырмын дейді сөйтсе шешем әкесінің 25 жасында шешесінің 45 жасында туылыпты журналист айтады керісінше жоқ дейді сонда қырық жастағы әйел жиырма сертте... баласы бар жолдасы қайтыс болады ағасы Қым. сол кезде төрт баласы бар Қым. ол тұрмысты дәулетті әйел болу керек Қым. жаңа жаңағы шапамыз. апамыз сол төркініне кетіп қалады мына балдардың барлығы ұруларын өзгертіп жібереді деген қазақтың дәстүрі үйленбеген жаңа қайынысына қосады сонда әйел жылайды Қым. мен келіншек болып келген тұста бұл еңбектеп жүретін бала еді мен арқама салып арқалап өсіріп едім қалай енді бұны мен бай қыламын бала жылайды менің анамдай болған адам еді қалай сол кезде анау жібек деген менің қаһарлы әжем болған ол туралы мен повесть жаздым кітап жаздым жібек деген жаңағы столды қойып қалып айтып отырғандарының бәрі түкке тұрмайтын нәрсе ең негізгі нәрсе қазақтың салт дәстүрін бұзуға болмайды Үм. деп жаңағы билік айтып сонымен екі жақ қосылады менің шешем туылады төркініне барып ең бір сұлу әдемі тәрбиелі жас қызды алып келіп күйеуіне қосады оның десі жаман тең теңімен тезек қабымен деп Үмі. қазақ соны айтқан өзі жалпы неше ағайынсыздар өздеріңіз Жетеуіміз, төрт қыз үш ұл мхм үлкенімін сіз үйдің үлкенісіз иә жетеуіңіздің ішінде шығармашылық адам ол сіз ғана шығар бір інім бар түсінеді мені ға. бір інім бар менің ақын екенімді білмейді өмірінде бір кітап оқымаған шешеме айтам ғой мхм ойпырмай түрлі түрлі қылып туғасың ә деп мен он екі ай жатыппын шешем ішінде ал енді менен кейінгі қыз жеті айлық болып туылды жаңағы шешеме айтамын ғой түрлі түрлі туасың одан кейінгі қыз домалақ перденің ішінде туылды одан кейінгі інім төртісі шығып туылды соны айтамын ғой мама сен тек түрлі түрлі қылып туғансың ғой деп бір інім ол мені кошелек деп қарайды ақша бер дейді қалаға алып келдім үй жай алып бердім екі мың берсем бетіме лақтырады көрдік қой неше түрлі қорлықты шешем отырады бесплатный адвокат мамам қолымда кетті жиырма жыл қолымда болды шалы өлгеннен кейін менің қолыма келді мен айтамын үш ұлың бар ұлдың қолында тұру керек десем болыстың қызы болған ғой енді айтады қай баламмен тұрам кіммен тұрам, ол менің шаруам бәріңді бірдей қылып тудым мен айтамын менің мінезім жаман ғой десе десем мінезің жаман болған мен, сенің көңілің кең жүрегің кең ашық не сақтамайсың зіл сақтамайсың ешкімге жамандық тілемейсің қолың да ашық жүрегің да ашық мен сенің қолыңда кетемін деді әкеңіз неше жасыңызда кетті әкем шешемнен 17 жеті жас үлкен еді тоқсанға келіп кетті келіп шешеңіз де дешешем де тоқсанға келіп кетті менің бір дұшпандарым айтады дейді иә ол да тоқсанға келмей өлмейді деп көп жасаңыз ал қазіргі таңда өзіңіз бір қызыңызбен тұрасыз ғой қыздарыңыз тұрмысқа шығып екі, өделіп... екі қызым алматыда тұрады бір қызым сол шымкентте көршіміз қызым айтады бірге тұрайық мен айттым жоқ бірге тұрмаймыз ертеңгі күні ыдыс аяқ сылдыраса сенің күйеуің бар үш балаң бар бесеусіңдер мен жалғыз қалам ғой сонда сендер жеңіп кетесіңдер ғой ал мен көзім тірімде жеңілгім келмейді жеңісті бергім келмейді сондықтан бес бөлмелі үйде жалғыз тұрамын өмірде жеңісіңіз көп болды ма жеңілісіңіз көп болды ма екеуі тең деп айтамын жеңсем жеңдім демедім жеңілсем жеңілдім демедім бірақ көп күрестім алпыс сегіз жасымда пенсияға шықтым ғой елу жыл жұмыс істедім 25 бес жыл кеңес үкіметіне жиырма жыл тәуелсіздікке елу жыл жұмыс істедім сол зейнетке шығып отырғанда қызым айтады мама ұлы отан соғысы 5 жыл болды дей. дейді сен елу жыл күрестің ғой дейді елу жыл әділетсіздіктер уақытта болады ғой өлмейді ғой бәрібір мен жеңдім бой балам деймін енді дейді қалған уақытта қаламмен күрес дейді өмірде көп күрестім дейсіз иә көп нәрсемен күрескен сияқтысыз бірақ та махаббатқа келген кезде күреспеген сияқтысыз мен солай ойладым сен сияқты жас подругаларым сіңлілерім көп Үху. Мен солар мен солармен доспын солармен мен солармен дастархандас боламын ол менің мінезім жаман қатал болса да олар мені түсінеді күлеміз сондай жақсы отырыс олар да мені іздейді мен де оларды іздеймін сонда ыы ә, айттым да махаббатқа қызмет ете алмадым деген бір цикл өлеңдер жазып жатырмын деп жаңағы қыз айтты апа сен махаббатқа қызмет еткенде как еще қызмет еттің бір нұрикамалдың жазуыңыздың өзі сол махаббатқа еткен қызметіңіз емес па деді сонда мен а солай ма деппін сол қыздың айтқанымен саған жауап бергенім болсын бір шумақ өлең жолдарымен хабарымызды аяқтасақ дос іздедім сабылып төлегендей дос іздедім қалың жұрт елегендей дос іздедім қуансам құшақ жайып дос іздедім сүрінсем жебегендей болса дедім басыңды бағалайтын тұнық көлге тас атпай жағалайтын құрақ құрақ көңілді жамай білер мансабыңа даңқыңа қарамайтын дос іздедім дос бол деп жалынбайтын ірілуақ күнәңмен қабылдайтын дос іздедім жаһанда жаны қайсар сөндірем деген сайын жалындайтын біреулердің кеткенде көңіл ұзап достық жолын ете көр тәңір ұзақ күйдірмейтін жалынсыз сүйдірмейтін махаббаттан достықтың өмірі ұзақ менің таңдағаным достық болды махаббат тез пайда болып тез сөніп қалады екен ғой бұл өмірде соған да көзім жетті бірақ сіздің махаббатыңыз әлі де сөнбеген сияқты бір махаббат бар сияқты ма бар сияқты а. әрбір сол күйеуіңізді сүйетін сияқтысыз қимастық та бар дұрс махаббатта бар дұрыс сол күйеуіңізге деген әй әттеген ай сол кезде өзім баруым керек еді жұлып тұрып ана бір өкініш бар сияқты жұлып тұрып сол әйелден алып кетуге мүмкіншілігім бар еді ғой біздің бала шағамыз бар отыз жыл отастық бұл қалай болғаны деп жұлып алып кетсеңіз де болар еді ғой мынау батырлар бар ғой дұшпандар менің күресетін осы балуан шолақ мысалы батырлығында мен жоқ тышқаннан қорқады екен сол Қүхім. менің батырлығым жүректілігім сондай бір нәзік сезім сөнді оны тірілте алмадым ойлаған емеспін баруды енді менің өмірім басқаша болады мен балаларды әкесіз тәрбиелеуім керек және бұлар жетімдік жоқтық дегенді көрмеу керек деп алдыма сондай мақсат қойдым қыздарыңыз әкесіне барды ма тірі кезінде күйеуіміз екеуміз бір күн бір жыл бір айда туылғанбыз ол кушка ауғанстанның границасында атының өзі айтып тұр ғой оның аты дұрдық қылыш. мен Сарағашта сол жерде туылғанмын екеуміз екі жақта бір күнде шырылдап дүниеге келген екеуміз соған мен қатты сенгемін бірге туылдық па бірге өлеміз деп консерваторияда оқып жүргенде бізді мазақтайтын ромео де джульетта ға. қозы көрпеш баян сұлу деп а бірақ тағдыр басқаша аяқталады екен туылған күнде енді құшақ құшақ гүлдер подаркілер үйге келіп жатыр ғой ға. бірінші рет сол кеткен кезде сосын қонақтардың аяғы сирегенде қыздарыма айттым қыздарым мынау шампанскийді мынау коржине гүлді мынау сыйлықты алыңдарда барып әкелеріңді құттықтап келіңдер деп жіберді олар тез келіп қалды не болды анау үйді мен әдемілеп жиһазбен жа, жабдықтап қойғанмын ғой анаған берген қыздарымның біреуі күйеуге шықса мен сияқты қиыншылық көрмесін деп стенка де сынған хрустальный рюмкілер ыдыс бәрі сынған дейді ол жаңа айттым ғой ішіп алса үхін. сындыратын тек анау әйел өл, қалай өліп қалмаған лақтырылған бәрі да сөйтіп дейді анау кілемнің үстінде газет жайып пластмассовый одноразовый стақанмен екеуі арақ ішіп отыр әкеміздің жағдайы сондай екен қыздар құттықтап барды қабылдап па сөйлесіп па, сөйлеспей иә yeah, сөйтіп бізді көріп дейді жүгіріп төменге түсіп кетті дейді дүкенге астында дүкен бар келді дейді сосын анау шай қойған анау әйел Жаңа кішкентай қыз алтыншы класста дедім ғой иә yeah. мойнына папа деп ас үйде. сөйтсе анау әйел келіп бір нәрсе деген көрінеді сосын әйелге кет депті деп, шықпапты әйел ана кішкентай қыз алып кететіндей әкесін ол mm өйтіп үреймен өмір сүріп ақыр аяғында оны жынды қылған деген не деген ол адамзатқа ә, тән емес нәрсе ғой сосын анау кет кетпедің деп қайнап тұрған шәйнекті алып жаңа әйелге қарай берген ғой ол әйел еңкейіп қалыпты да шәйнек холодильникке барып соғылыпты жаңағы у шу болғаннан кейін қыздар тұрғанда немересі бар ол кезде бәріміз кеттік мама дейді он выбрал себе такую жизнь өзі келмесе біз енді іздеп бармаймыз деді деді сен менің совсем ешкімге айтылмаған сөздерім біздің айрылысып кеткеніміз жиырма жыл бөлек тұратынымызды ел халық білмеген мен ешкімге айтпаған ол қайтыс болған кезде осы бүкіл республика бойынша таныстарымның бәрі көңіл айтып звондап қырқына барамыз қырқына барамыз мен оларға қалай айтым жаңағы больницада жатқан бірақ әкімшілікке звондап ол бір аяулы адам еді сендер оны дұрыстап жерлеңдер деп митингі жасап жаназасын шығарып сөйтіп апарып атасының жанына жерлегенжаңағы больницадан шығып жетісін бердім молда имамын шақырып облыстың хатым құран деген соны түсірттім себебі анау шалды бар әйел ондайды білмейді сосын қырқын бердім молда айтты ковид басталып кетті бізге запрет ә, ешқайда шығуға болмайды деді ғым. мен айттым шықпаңыз қатым құранды дедім құранды бастан аяқ оқып шығу екен ғой сол қатым құранды шығарыңыз оған құран шығартатын ешкім жоқ дедім мұсылманбыз ғой сөйтіп жаңағы 23 үшінші наурызда 21 жылы жайған дастарханымыз ковид болып кетті да жайылмады сол жүз күндігі дегенде қыздары барып басына ескерткішін орнады. жылын бердік әруағы риза болсын себебі ол менің үш баламның әкесі мен оған өте ренжіген де шығармын бірақ мен оны қорған тау болып қорғай алдым осы нәзік жүрегіммен ол менің нәзік жүрегімдегі бір нүктені сақтай алмады сатып кетті бірақ әлі де кешіріммен қараймын жетпіс бес жасқа келіватырмын ойлаймын менің махаббатым бір ақ адам екен ғой сондай бір көрінбейтін жіппен бізді байлап матаған екен деп ойлаймын және оның жасағаны қателік ол өкінді бірақ орнына келмейтінін білді ханбибі есенғараева 74 жаста шаян белгісі сиыр жылы туылған отызыншы арканның адамы бұл энергия қаншайымдық энергия киім киісі тұрысы өзінің ұстанымы ә, барлығыда барлығы да ә, өмірінен алған қаншайымша өзін ұстанатын адам ал сәттілік саны бес болғандықтан шығармашылықта жаңалық ашу миссиясы бар ә, адамдардың жанын түсіне білетін жаны ашығыштық ә, адам болғандықтан бұл кісімен сөйлескеннен кейін кезген адам өзіне шуақ табады ұйымдастырушы қасиеті жақсы қайырымдылығы өте басым ішкі даусы жақсы жұмыс істейді нағыз аналитик ұстаз кармал құйрығы бойынша жанын ә, белгілі бір істер үшін құрбандыққа да шала біледі деген белгі тұр ал тәртіп коды қалпаған аспанға лақтыру неғұрлым ол кісі биіктен жоспар қойып мақсат қойса соғылым ол мақсаты орындалады 1972 жыл 23 жасы тағдырын өзгерткен жыл болып тұр бір мың жыл 42 жасыда тағдырын өзгерткен жағдайларға толы болған 2011 62 жасы 2015 66 жасы 2023 жетпіс төрт жасы қазір жетпіс төрт жаста да денсаулығын күту керек жетпіс жасы жақсы ыыы ә, деңгейге көтерілмекші жетпіс жасында да жақсы жаңалықтар күтіп тұр сол кеткеннен бір сөйлеспеу бір жүздеспеу деген ол енді ол да бір өкініш қой сосын ана біреулер айтады ол әйелі қандай деп сол жиырма жылда бір көрмеппін әйелін көргім де келген жоқ и көрмеппін және елестете алмаймын көргіңіз де келмейді суретін де көрмедім қыздарыңыз барып келді сұраған жоқсыз ба ә, айтты мама сұрамайсың ба деді несін сұраймын оның ә, мен бәрібір оған әкеңнің көзімен қарай алмаймын ғой дедім бірақ қыздарыңыз бейнелеп бермеді невзрачная такая қоңқиған түріктің мұрны бар Түрге да. ға, түрік әйел ма сонда түрік кәдімгі бездельниктер еркектер ұрлықпен әйелдері сыганның бір түрі ғой дуалап алу деген соны фариза апай маған үш рет айтты түріктер дуа кеш болады қанби ананы дуалап алып кетті шымкентте молдалар көп қой қайтарсайшы ой апа жарайды дедім да қойдым даже ойлаған жоқпын мен молданы білмеймін мен сенбеймін ондайға үшінші рет звондады мен саған айттым ғой анау сіңіп кететін болды дуасы деді апа дедім тегінен тегін өз шаруасымен жүрген адамға ешкім дуа қылмайды ол соған икем болып тұрды сосын барып оған дуа қылдым соншалықты аянышты болса өзіңіз келіп қайтарып алыңыз деді. ол фариза апамның туысы еді қыздарыңыз өнер жолына жақын ба ақындық қасиет бар ма жоқ қандай мамандық үлкенім спорт саласында ортаншым финансист анау юрист үшін. үшінші қызыңыз иә енді осы қыздарыңыздың рахатын көріңіз немере көріп отырған шығарсыз иә шөбере немере көріңіз енді құдай қаласа шөпшек көріңіз қалған өміріңізге тек қана береке берсін бақ берсін алланың бір берер жақсылығы мол болсын дегім келеді рахмет айналайын жалпы бүгін сұхбатта өзіңіз не ұқтыңыз өзіңізге бір әсер болды ма сұхбат ұнады ма сұхбат орынды ы ә, жұрттың көкейінде жүрген сұрауларды қойдың еш уақытта біреуге мұңымды бір адамға аузымнан шығарып айтпағанмын сондықтан ел білмеген олай болса келесі сұхбатта аман есен жүздесейік бізге келіп уақыт бөлгеніңізге алғысымыз шексіз Рахмет. айналайын қазағым халқым қиын кездерде де сендердің алақаныңда өстім аяңда өстім ешқандай бір қайғым мұңға сендер мені бермедіңдер мен де берілмедім халық аман болсын халық аман болса ақындар да жазушылар да өнер адамдары да бар болады себебі халық болмаса ол кімге жыр айт, кімді жазады оны кім оқиды халық болмаса сондықтан әрбір ақын жазушының жүрегіндегі тілегі халқы аман болсын халқымызбен бірге болайық